аудандар мен әскерлерді қарсыластың әуе шабуылдарына бүркемелеуге арналған. Әуеде МиГ-31 тосып алушы жойғыш ұшақтары пирамида жинақы жауынгерлік тәртібімен ұшып келеді. Сапты авиациялық база командирі полковник Ермек Сапаров басталды. Авиабазаның жеке құрамы өз ұжымдарының алданып қайналған ұшқыш кеңес одағының батыры Нұркен Әбдіровтің атымен аталатын мақта ұстан. Қазіргі қазақстандық ұшқыштар үшін Нұркен Әбдіров есімі ерлікпен отан үшін жан қиюмен астасып жатыр. Самолеты МиГ-31 являются одним из основных элементов противовоздушной обороны страны. Они способны эффективно уничтожать воздушные цели, в том числе крылатые ракеты. Әуене МиГ-29 майдан жойғыш ұшақтарымен Су-25 штурмовиктерінің тобы. Топ басында авиациялық база командирі, подполковник Қайрат Пернебаев. Ұшқыштар ұшақтардың жауынгерлік ретін Ұлы Отан соғысындағы жеңістің 70 жылдығын білдіретін дата түрінде құраған. Летчики ВВС построили боевой порядок самолетов в виде памятной даты, обозначающей 70-ю годовщину победы в Великой Отечественной войне. В эти дни мы вспоминаем подвиги...